Қарағанды облысында 20 мың кітап оқыған шопан тұрады. Мінәжат Исабеков балалық шағынан қой бағумен қатар рухани байлықты да қатар ұстаған. 75 жастағы қария қазірде кітапты қолынан тастамай, білімге деген сүйіспеншілігін сақтап келеді. Ассаламағалейкум. Мұнда 18920 кітап қоры бар. Мінәжат Исабеков осы еңбектердің бәрін оқып тауысқан. Жаңа кітап түсе қалса бірден оқуға асығады. Әсіресе тарихи шығармалар мен шытырман оқиғалы туындыларға қызығады. Мәди Айымбетовтың шығармалары. Бұрын неше 5-6 томын оқыдым ғой шығармаларын, жинақтарын. Кейлер сауысқан дейді. Оқыдым. Иман Жүсіп. Ой, күшті кітаппен оқыған біз, Зейтін Ақышевтың. Хоби. Ал енді бұлай отырғанда бір әңгіме айтып отырады. Өз үйімде де солай. Ең бір газет бірден алып оқып отырам. Уақыт өткізетін сияқты. Енді о кісіге беретін о кітаптарында жоқ, мен өзі негізінен шын айтсам. Кейбір жаңа келген кітаптарды берем, о кісі айтады. Бұның құр мұқабасы ғана жаңартылған, бірақ ішінде ескі көшірілген әдебиет дейді. 75 жастағы қария бір кітапты орта есеппен 2 күнде тәмамдайды. Кейбір шығармаларда қайтадан оқып шығады екен. Ілияс Есенберлиннің 3 кітабы. Көшпелілер 3 кітап болып шықты ғой әуелде. Әлі үшеуі де жақсы болды. Одан кейін мынау Қабдет Жұмәловтың кітаптары. Соңғы көш, Төленәловтың әке деген кітабы қандай. Әкеңді жай ғана қойғандай боласың тура. Ол 11 жасында ертек оқи бастаған. Одан кейін танысқан көлемді туынды Мұхтар Әуезовтің Қараш-Қараш оқиғасы. Шығарманың кез келген жерін жатқа айтады. Жараспай жаңағы әнесін қолына көтеріп ап, қайран тектім ай, алпамсадай арысым елдің деп көзін жасын төгіп, төсегін айырбастауға. Әйелі қатша төсек айырбастағанды көтеріп тұрады. Мінәжат Исабеков 50 жыл шопан болған. Далада қой баға жүріп, табиғат аясында талай автордың шығармаларын тәмамдаған. Әр туынды ойға батырып, темірқазықтай жол сілтеді дейді. Кітап болмай қалғанда, газет болмай қалғанда, ол кезде кәдімгідей осы ауылға көшіп келгеніміз 26 жыл болды. Сонда ана үйлерге жібереді мені. Әй, кітап алып келші, бір кітап деп. Сосын мен айтам, қойшы деп. Кейде библиотекаға жібереді, сен барып алып келші, мен қолым тимейді. Мен қойдан келгенше сен кітап әкеп қой деп. Ол кітапты алып келгеннен кейін ол кезде көңілді болады. Зейнеткер үшін миды қартайтпаудың бір жолы кітап оқу. Бұл көзге де, қиялды дамытып танымды арттыруға да пайдалы жаттығу. Ақылына ақ сұрамайтын асыл қазынаны енді немерелері жанына серік етсе деп армандайды. Гүлбақша Ақажанова, Олжас Ғаббасов, Роман Капулов, Сарыарқа телеарнасы, Қарқаралы ауданынан.